Ассалаумалейкум, құрметті көрермендер. Шымкент қаласы, Ташкент, Республиканский көше, Ташкент, Колс, мына жаққа қарай центр, мегацентр, ЦУМ. Бір ретте Инстаграм каналдан шығарған едік, прямой эфирден. Оны сақтай алмадық па, жоғалып кетті ма, білмеймін. Мынау Бақыт Бургер, ана жерде Макс Бургер, мынау Халық Банкі. Адрес ештеңе жазылмапты, так ет. Бұны енді бұл жол YouTube каналынан шығарамыз. Мынау жол жүрісі қағидасы бойынша, жол жүрісі туралы заңының 3.27 белгісі. 3.27 белгісі. Көлік құралдарының тоқтауына және тоқтап тұруына тыйым салынады. Мына көлік құралдарына тоқтауға және тоқтап тұруға тыйым салу керек. По идее. Кеттік па, әрке? Кешкен жүре береміз, иә? Бұл жерде кішкене жүргізушілерді шатастыратын біраз белгілер тұр. Ана да бір Инстаграмға түсіргенбіз, бірақ ол бекітілмей қапты. Бұл белгіге біздің дұрыс полицейлеріміз өз қызметінде бұларға хаттама толтыру керек. Бірақ белгіден кейін арадан 15 сантиметрден кейін мына тұр белгі. Міне екі ақ машина сияды. Екі машине әрі кетсе 5 метрден болғанда 10, мақұл 15 метр деп аузымыз толтырып айтайық. 15 метрден кейін парковка тұр. Мынау тақтайша белгісі, қазір нумерациясын айтып берем. Қазір белгілерімен бір таныстыра өтейін. 5-15 тұрақ орын. Астында тақтайша тұр, қосымша тақтайшалар. 7-6-5 астындағысы 7-2-1. Енді олардың анықтамасын бір оқып берейін. 7-6-5, яғни көлік құралын бағанағыдай сүреттегідей нұсқамен қою. Басқаша қоятын болса, әлбетте айыппұл төленеді. Одан кейін 7-2-1 7-2-1 қосымша тақтайша. Міне қосымша ақпараттық белгілер. 7-2-1 қолданылу аймағы. Белгілермен белгіленген жолдың қауіпті учаскесінің ұзындығын немесе тыйым салатын және ақпараттық нұсқағыш белгілерді көрсетеді. Мына неден бастап, бағанасынан бастап қолданылу аймағы басталады 25 метрге ғана. Демек 25 метрден кейін ана жерде аялдама тұр. Сол аялдамаға 25 метр шығады примерный әрекет. Сонда мына белгілердің өзі дұрыс қойылмаған. Біздің жол және коммуникация әкімшілік тарапынан бөліне ме? Әкімшіліктің ішінен, иә? Жол және коммуникация мына белгілерге қарайтын құзырлы органдар қайда қарап жүр? Мына белгі не, кім не түсінеді мына жолда? Негізі 4 полоса дұрыс па? Иә, 4 полоса. Енді мына знакты енді осы машинаны парковка қоятын болсам болмайды. Иә, біз қазір бүйтіп қоятын болсақ, бір паласаны түгелімен жауып тастайды. Даже кейбір кездері кейбір ұзын машинелер болатын болса, біздікінде 5 метрлік. Ол не? Өзі бір паласа 2 метр ғой. Демек, 2 паласаны жабады біздің көліктеріміз. Мынаған сәйкес қоятын болсақ. Ал енді қоймайтын болса, мыналардың барлығы нарушитель ма? Мынаған сәйкес қойған жоқ. Енді X-знак сонда мына X-знак тек мына 10 метрге ғана жүреді ма? Мына X-знак 10 метрге ғана жүретін болып тұр ғой. Дұрыс па? Не деген сұмдық мынау? Мына заблуждение. Мына знакты алып тастайтын болсаң, мына үйдің астында көбінесе магазиндер бар, кафелер бар. Иә. Осыларға келетін адамдар машиндерін қайда қояды? Қайда қояды? Жүрдің орнына қоя алмайды. Қоя алмайды, иә. Бұл жерге парковка керек. Иә, бұл жерге міндетті түрде парковка керек. X-ті алып тастау керек деп ойлаймын. Мынау, иә. 327 белгісін алып тастау керек. 327 белгісін алып тастайтын болса дұрыс болады. Кейіннен мына тақтайшаны алып тастау керек. 7-6-5-ті алып тастау керек. Ортадағы тақтайшаны. Ортадағының. Машинаның сүреті барын. Соны алып тастау керек. Бұл сомен рұқсат етіледі екен. Осыны жібереміз тиісті органдарға әрекет. Басқа сұрақ қалып кетпеді ма? Жоқ. Жақсы, сау болыңыздар. Осындай қалада бір-екі күн рейдтік шаралар жүргізу керек. Именно бүгін 1 наурыз, міне біздің погодамыз өте жылы. Адамдар бір футболкамен жүр көшеде. Әдемі болып тұр.
бір 20 градус, 15 градус әшейін бар ғой ыстық, иә. Жақсы, сау болыңыздар. Рейдтік шаралар жүргіземіз. Осындай белгілерге, таңбаларға қатысты. Мына көшенің таңбалары өшіп кеткен, енді кеше қыстан кейін енді бір сызатын шығар енді. Енді қар қалмады ғой енді.